жатқанын көреміз. Ол есепші көмекшісі болып жұмыс істейді. Оның аты Десмонд. Бұл жас жігіт ең ірі қару-жарақ өндіретін компаниялардың бірі М-Течте жұмыс істейді. Кешігумен қатар, жас жігіт үйінде куәлігін ұмытып кеткен, сондықтан кіру үшін сілтеме формасын толтыруға мәжбүр болады. Лифтке көтеріліп бара жатқанда ол әріптесі Самантамен кездеседі. Саманта оған уақытында келуге көмектесетін сағат сыйлайды. Жас жігіт көмегі үшін алғыс айтады. Есеп бөліміне жеткенде ол үстелдердің арасынан жасырынып, өз кабинетіне жетуге тырысады. Бірақ менеджер адам оны кіріп бара жатқан кезде ұстап қалады. Адам оны өз кеңсесіне шақырып, тағы бір рет кешіксе және есебін тапсырмаса, жұмыстан шығаратынын ескертеді. Десмонд жақсаратынына уәде береді. Бірақ үстеліне оралған бойда әріптестері Марет, Лент Уорд және басқалар оған бөлімнің орынбасар менеджері Маркус өзінің жоғарылауын арсыздықпен жариялап, олардың біреуі жұмыстан шығатынын айтады. Өкінішке орай, бұл жолы құрбан Лент Уорд болады. Оны тез арада менеджердің кеңсесіне шақырып алады. Жұмысынан айырылып қалудан қорқып, Десмонд есебін аяқтауға асығады. Дәл сол сәтте ол зерттеу және дамыту бөлімінен доктор Ф.ден қоңырау алады. Ол Десмондтың сол бұйрықты орындайды. Бөлімдер арасында жүріп бара жатып, ол жұмыста аман қалу үшін қажет қадамдар тізімін еске түсіреді. Бірінші қолында қағаз алып жүру керек, сонда адамдар оны бос емес деп ойлайды. Екінші техникалық терминдерді білу керек, сұрақтардан құтылып, жылдам жауап беру үшін. Үшінші, басқа бөлімдерге көмектеспеу керек, сонда олар үнемі көмек сұрамайды. Төртінші, жоғарғы қабаттардағы бөлімдерден әрқашан сақ болу керек, өйткені олар компанияның есі ауысқандары. Бірнеше минуттан кейін Десмонд зерттеу және дамыту бөліміне жетеді. Ол жерде доктор жаңа жауынгерлік қалқанын сынап жатқанын көреді. Сонымен қатар, доктор басқа бір өнертабыс үстінде жұмыс істеп жатыр, бірақ оны аяқтау үшін Десмондтан айлар бұрын сұраған компоненттер керек. Жас жігіт әлі де сол тапсырысты өңдемеген. Доктор ашуланып, сынақ зымыранын бір ет бөлігіне атып жібереді. Қан жын Десмондтың үстіне шашырайды. Жас жігіт тым қатты ренжімейді. Бірақ доктор Ф.тың көмекшісі келіп, ғалыммен шұғыл мәселе бойынша сөйлескісі келеді. Десмонд олардың әңгімесін тыңдауға тырысады, бірақ доктор оны жұмысына қайтаруды бұйырып, есікті жауып тастайды. Кейін жас жігіт үстеліне оралады. Бірақ жұмыс істеудің орнына ол өзінің аман қалу тізімінің соңғы қадамын орындауды шешеді. Жұмыс уақытында өзінің жеке ісімен айналысады. Десмонд жұмыстан шығып қалса, қосалқы жоспар ретінде компьютерлік ойын әзірлеп жатыр. Сонымен қатар ол жұмыс тәртібінен жалыққан, сондықтан Маретті басқа бірдеңе істеуге, мысалы, пицца тапсырыс беруге немесе басқа бөлімдермен ойнауға көндіруге тырысады. Жұмысы қажет әріптесі бас тартады және Десмондтан неге жұмыстан шықпайтынын сұрайды, егер ол жұмысты көтере алмаса. Десмонд түсіндіруге тырысады, бірақ Марет жас жігіттің М-Течте Самантадан алыс болмау үшін қалып отырғанын сезеді. Мұны естіген Десмонд бірден тақырыпты ауыстырып, олардың тек дос екенін және бір-біріне романтикалық сезім жоқ екенін айтады. Әңгіме қалыпты жалғасады, бірақ кенеттен барлық қызметкерлер аудиторияға шұғыл жиналысқа шақырылады. Жиналысқа барар алдында Десмонд Самантамен кездеседі. Қыз оған сыйлаған сағаттың дабылын қайта реттейді, өйткені ол тағы кешігіп қалудан қорқады. Содан кейін олардың барлығы жиналысқа барады. Жиналысты М-Теч иесі Франклин жүргізеді. Бұл жиналыста компания президенті компания шығаратын жаңа өнімді Золтан атты энергиялық сусынды таныстырады. Ол қызметкерлерге тарату үшін бүкіл жәшіктерді әкеледі. Бірақ Десмонд бірде-бір сусын ала алмайды, өйткені есебін аяқтау керек. Ол жиналыстан шығып, өз пәтеріне барады. Онда достары Фредди мен Сэм оны Марио Карт ойнауға шақырады. Десмонд бас тартады, өйткені шоттарды төлеу үшін жұмысын сақтау керек. Бірақ кішкентай иті Йоши костюмін киіп шыққанда, ол бірден ойын ойнауға келіседі. Топ ойнай бастайды, бірақ видео ойын жарыс емес, нақты өмірдегі жарыс болады. Олар супермаркет арбаларын пайдаланады. Бәсекелестік қызу өтеді, бірақ Десмонд жеңеді. Кейін ол компьютерге оралып, жұмысын аяқтайды. Келесі күні таңертең ол есеп аяқталды деп ойлайды, бірақ бағдарламада 2000 сөз ғана бар екенін және грамматикалық қателер толы екенін көреді. Бұл қолайсыз. Компания есігіне жеткен бойда ол куәлігін тағы ұмытып кеткенін анықтайды. Күзетші өз орнында болмағандықтан Десмонд ішке кіріп кетеді, үстеліне қарай жүгіреді. Ол қабылдау бөлімінде мойнына кружка тығылған өлі қызметкердің жатқанын мүлдем байқамайды. Дәліздер қанға боялған, қызметкерлер еденде жатқан кезде де жағдай одан да таңғаларлық болады. Бірақ Десмонд есебіне тым алаңдағандықтан ештеңені байқамайды. Кешікпеу үшін ол қателеріне қарамастан барлығын басып шығарады. Бірнеше секундтан кейін менеджері адам оны кеңсесіне шақырады. Ол жерге барғанда Десмонд үстелде жиналыста таныстырылған энергиялық сусынның банкасын көреді. Ал екінші жағынан бір жетекшінің арқасына ондаған қалам тығылған өлі денесін көреді. Жас жігіт қорқып, не болғанын сұрайды. Босы оған ол қызметкерді жұмыста тым көп қате жібергені үшін өлтіргенін айтады және өз бөлімін компаниядағы ең тиімді бөлім етуге бел буғанын мәлімдейді.
Бірақ Десмонттың қателері толы есебін оқи бастағанда менеджер ес ауысып, жас жігітті келесі құрбан етуге шешім қабылдайды. Кенеттен шабуылда адам Десмондты есікке лақтырып жібереді. Жас жігіт есікті тесіп өтіп, екінші жағына құлайды. Дауыс басқа қызметкерлерді үстелдерінен шошытып жібереді. Олар ашуланып, таңғажайып көріністе тамырлары терісінен шығып тұрғандай. Бірден олардың барлығы Десмондқа қарай жүгіреді. Жас жігіт дәлізбен қашады. Бір есіктен ол екі әріптесінің жұмыс істеп отырғанын көреді де, не болғанын сұрайды. Бірақ олардың бірі жұмысын аяқтау керек екенін айтып, тағы бір рет сылтын ішеді. Десмонд не болып жатқанын түсінбей кетуге шешеді. Бірақ кетіп бара жатып, кездейсоқ электр сымын басып қалғанда әріптесінің компьютерінің тоқтауына әкеледі. Жұмысы жоғалған әріптесі өзін-өзі ұстай алмай, Десмондты қабырғаға соғады. Жас жігіт соққыдан айығып үлгергенше, әріптесі үстіне секіріп, оны тұншықтыруға тырысады. Десмонд қорғану үшін қолындағы блокнотты тауып алып, әріптесінің басына ұрады. Өкінішке орай, адамның басы екіге бөлініп, мойнымен бір жартысына құлап, бірден өледі. Десмонд көрген көріністен есеңгіреп, бір әйел қызметкерден полицияға хабарлауды сұрайды. Бірақ ол үлгергенше, оның әріптесі оның басынан ұрып жібереді, өйткені ол да зылтын ішкен және ешкім оған көмектеспеуі керек. Десмонд отырып қалай қашу керектігін ойлайды. Әріптестеріне қарап, олар жұмысына кедергі келтірген кез келген адамға шабуыл жасайтынын байқайды. Ол жұқтырғандардан қашу үшін өзінің тізімінің бірінші қадамын қолданады, тағы бір блокнот алып, бос емес болып көрінеді. Дәлізбен жүріп бара жатып, маркетинг тобын көреді. Олар әріптестерінің кесілген басын доп ретінде пайдаланып, бас доп ойнап жатыр. Олар Десмондты көргенде залды науқанына ұран ұсынуын сұрайды. Аман қалу ережелерін ұстанғанына қарамастан, жас жігіт оларға көмектесуді шешеді. Ол идея ұсынады, оларға ұнайды және оны жіберіп қояды. Десмонд содан кейін баспалдақпен жоғары қарай жүгіреді. Бірақ сағатының дабылы шыққанда Саманта әлі ғимаратта екенін есіне түсіреді. Ол қыздың үстеліне жүгіріп барады және оны қауіпсіз көреді. Бірақ оның үстелінде залтын банкасы тұр және ол жартысын ішіп қойған. Десмонд оны қашуға шақырады, бірақ Самантаның қолын ұстаған бойда сусынның әсері басталады да қыз оған шабуыл жасайды. Десмонд қорғануға тырысады, бірақ әріптесі бұрынғыдан күштірек болып, оны үстелге лақтырып жібереді. Ақырында қыз оны қолдарымен тұншықтыруға тырысады. Бірақ жас жігіт үстел жанынан кітап тауып алып, онымен қызды құлатады. Содан кейін ол Самантаны супермаркет арбасына скотчпен байлап тастайды. Қыз есін жиғанда не болғанын есіне түсірмейтінін айтады. Түсіндіруге уақыт жоқ, Десмонд оны қауіпсіз жерге апарғысы келеді. Екеуі қоймаға жасырынады, бірақ ішінде Марет әлдеқашан тұрған. Кенеттен ол Десмондқа шабуыл жасайды. Бірақ жас жігіт оны шкафқа құлыптап тастайды. Бақытымызға қарай, Марет жұқтырмаған, өйткені ол апта бойы ораза ұстап, энергиялық сусын ішпеген. Үшеуі тез қашуды шешеді. Бірақ есіктің арғы жағында есеп бөлімінің адам басқарған тобы маркетинг бөлімінің басшысы Бобпен ұрсып жатқанын көреді. Екеуі компанияда кім жақсы басқаратыны туралы дауласып жатыр. Боб адамға залтын банкасын лақтырады. Адам оны күшейген күшімен ауада ұстап алып, бумеранг сияқты лақтырып, Бобтың мойнына тигізіп, басын кесіп тастайды. Жағдай ойлағаннан да қауіпті екенін түсініп, үшеуі адам мен оның тобы кеткенше күтеді де, баспалдаққа қарай жүгіреді. Бірақ ол жерде баспалдақ жұқтырған қызметкерлердің бір-біріне зомби сияқты шабуыл жасауымен бітелген. Үшеуі басқа бөлмеге қашады. Десмонд терезеден қашуды ұсынады. Ол үшін принтерді терезеден лақтырып жібереді. Бірақ бұл қауіпсіздік жүйесін іске қосады. Ғимарат толық құлыпталады, ауыр болады, жалюзи түседі. Қауіпсіздік жүйесін өшіріп, ғимараттан шығудың жалғыз жолы тек бас директорда ғана бар қолжетімділік кодын алу. Проблема бас директордың кеңсесіне жету үшін барлық басқа бөлімдерден өту керек, ал олардың барлығы да энергиялық сусынмен жұқтырылған болуы мүмкін. Үшеуі алға жылжиды. Бірінші бөлімде олар жұқтырғандар сияқты кейіп танытып, әріптестерінің арасынан қауіпсіз өтіп кетеді. Жоспар жұмыс істейді. Олар дәліздің соңына жеткенде, адамның хатшысы Хелен оларды күтіп тұрғанын көреді. Бұл әйел де залтынмен жұқтырған. Десмонд вазаны алып, әр әйелдің бетіне ұрып жібереді. Достары оның асыра сілтегені үшін айқайлайды. Бірақ олар қайта қарағанда Хелен жоқ болып шығады. Бірнеше секундтан кейін кәрі әйел Мареттің артынан шығып, оны тістеуге тырысады. Бірақ ол басын қабырғаға соғып, мәселені шешеді. Бұл мәселені шешкеннен кейін топ адам ресурстары бөліміне келеді. Онда ашулы әйел қызметкерлер толы. Дәл сол сәтте Лент Уорд өз үстелінен заттарын көтеріп келіп, қалған өтемақысы туралы сұрап тұрғанда, еденде жатқан мүгедек денені көріп, қорқып, қорабын түсіріп алады. Бұл әрекеті қызметкерлерінің ашуын туғызып, оны сол жерде аяқтауға дайын тұрады. Кенеттен Десмонд көрші бөлмеге кіріп, интерком арқылы қызметкерлерге екінші бөлмеге жиналысқа бару керек екенін хабарлайды. Идея жұмыс істейтін сияқты, бірақ жас жігіт радиода сөйлегенде өзін ұстай алмай қалады. Жұқтырғандар бұл алдау екенін түсінеді. Жағдай өте қауіпті болады.
Бірақ Саманта көмектесуді шешеді. Ол қызметкерлерге олардың жетекшісі компания бойынша олар туралы өсек таратып жүргенін айтады. Қыз олардың барлығына жетекшіге шабуыл жасауды бұйырады. Ашуға толы қызметкерлер жетекшіні аяқтауға жүгіреді. Осының арқасында келесі бөлімге жол ашылады. Бірақ келесі бөлім компаниядағы ең қауіпті қызметкерлер сату өкілдерімен құлыпталған. Бас директордың кеңсесіне басқа жол жоқ. Десмонд пен Марет қоймаға кіріп, қару ретінде пайдалануға болатын нәрсе іздейді. Олар сыпырғыш сабынан қолдан жасалған найзалар мен қағаз орамдарынан қорғаныш қалқандар жасайды. Соғысқа дайындалады. Бірақ олар кетер алдында Саманта олардан өзін шешіп тастауды сұрайды. Өйткені сату бөлімінен өту үшін барлық көмек қажет. Десмонд алаңдағанымен оны шешіп тастайды. Төртеуі бөлмеге кіріп, жұқтырғандарға бетпе-бет келеді. Десмонд олардан бейбіт өтуге рұқсат сұрайды. Бірақ сату өкілдері бас тартып, шабуылға шығады. 4 адамның тобы қарсыластарына шабуыл жасайды және хаотикалық шайқас басталады. Десмонд ептілігімен шабуылдарды жалтарып, соққы береді. Лент орта әріптестері сияқты жылдам емес, бірақ найзасымен қарсыластарға соққы бере алады. Марет пацифист болғандықтан ешкімді ұрғысы келмейді, бірақ жақындап келе жатқан жұқтырғанды кездейсоқ қайшымен аяқтайды. Ақырында Саманта Заутанның әсерін пайдаланып, қобышықтарға жылдам соққылармен шабуыл жасайды. Бірақ бұл күш-жігер оған ауыр тиеді. Барлығын аяқтағаннан кейін топ Франклиннің кеңсесіне жалғасады. Бірақ ол есікті ашудан бас тартады, өйткені оларда жұқтырған деп ойлайды. Ол білмейді, тазалықшы есікті қоқысты шығару үшін ашып қойған екен. Осының арқасында топқа кіруге жол ашылады. Төртеуі Франклиннің кеңсесіне кіреді. Ол не болғанын түсіндіруге тырысады, бірақ Десмонд қызметкерлерге не болғанын және Заутан немен жасалғанын білуге талап қояды. Жағдайды тыныштандырғаннан кейін компания президенті энергиялық сусын әскер үшін жасалғанын, әскерлерді шоғырландырып, ұрыста жылдам болу үшін екенін түсіндіреді. Бірақ өнімнің бірінші партиясында формула қатесі болған. Франклин оны жоюды бұйырған. Бірақ доктор Ф.дің көмекшісі өз бастығына өшпенділікпен оны қызметкерлерге таратқан. Осының салдарынан барлығы жұқтырылып, енді жұмыс өнімділігіне кедергі келтірген кез келген адамға зомби сияқты өлімге дейін күресіп жатыр. Шындықты білген Десмонд Франклиннен жағдайды қайтару және Самантаны құтқару жолын табуды талап етеді. Қыздың жағдайы минут сайын нашарлап барады. Компания президенті тек формуланы жасаған доктор Ф. Ана антидот таба алатынын айтады. Десмонд оны зертханада іздеуге шешім қабылдайды. Олар кетер алдында адам мен оның жұқтырған армиясы бөлменің екінші жағынан интерком арқылы пайда болады. Олар Франклиннен ғимараттың қауіпсіздік жүйесін өшіруді талап етеді, әйтпесе бөлмені бұзып, ішіндегілердің барлығын өлтіреді. Компания президенті есіктер қатты болаттан жасалғанын және олар кіре алмайтынын арсыздықпен жауап береді. Проблема бұл есілді адам тек есіктерді ғана нығайтқан, қабырғалар қарапайым ағаштан екенін ұмытқан. Адам мұны түсінгенде, адамдарына балталар мен қабырғаларды бұзуды бұйырады. Бірнеше минуттан кейін олар кіреді. Десмонд пен Марет тосқауыл жасауға асығады. Кенеттен Лент Уорд оларға Заутан банкасын ұстап тұрып келеді. Кәрі адам жұмысын сақтап, өмір сүру үшін сусынды ішіп, жұқтырғандарға қосылғысы келетінін айтады. Бірақ оны қарсы алудың орнына, есілді адам оның құрсағына балтамен соғып, бөлмеден сүйреп шығарады. Жұқтырғандар бөлмені бұза бастайды. Десмонд пен Марет Франклиннің жеке бөлмесіне қашады. Франклин бермей шайқасады. Ол мылтықпен қаруланған. Ол есіктен кірген зомбилерді атып, барлығын таң қалдырып, оңай ұстап тұрады. Бірақ бір жұқтырған оны үстелден ұстап алғанда, Десмонд көмекке жүгіріп, телефонмен жұқтырғанның басынан ұрады. Осы көмектің арқасында Франклин есін жияды. Бірақ адамның балта соққысынан таң қалады, қолын кесіп тастайды. Адам Франклиннен мылтықты алып, қобышықтың басын атып түсіреді. Енді ол Эмаутектің жаңа басшысы. Сонымен қатар Франклиннің кесілген қолын алып, қауіпсіздік жүйесін өшіріп, ғимараттан шығып, әлемді жаулап алу жоспарын іске асыра алады. Жағдайдан құтылу мүмкін емес, сондықтан Десмонд бітімгершілік ұсынып, жұмыстан шығатынын айтады. Бірақ жауласушы бас тартып, жұқтырғандарына оны аяқтауды бұйырады. Десмонд мылтықты алып, қарсыластарына нысана қалады. Бірақ қаруда тек бір патрон қалған. Бақытымызға қарай, Франклин вазаның ішінде қалған оқтарды қалдырған екен. Жас жігіт вазаны атып, оқтарды Жарлысқа келеді. Жарлыс барлық жұқтырғандарға тиеді. Десмонд бұл жағдайдан құтылады. Бірақ тағы бір проблема туындайды, Саманта Заутанның әсерінен ауырып қалады. Екі дос оны зертханаға апарады. Бақытымызға қарай, доктор Ф. әлі тірі. Десмонд оны болғанның бәріне кінәлайды. Бірақ доктор жас жігіттің де кінәлі екенін айтады, өйткені ол компоненттерге тапсырысты өңдемеген.
Осының салдарынан доктор балама материалдарды пайдалануға мәжбүр болған, нәтижесінде ластанған партия шыққан. Дегенмен доктор Самантаны құтқаруға болатынын айтады, өйткені ол аз мөлшерде ғана ішкен. Антидотты 30 минут ішінде енгізсе, зат миына қайтымсыз зақым келтірмейді. Десмонд мұны болдырмауға бел байлайды да, доктордан антидот жасау үшін не қажет екенін жылдам сұрайды. Доктор компанияның қоймасында қажетті компоненттер бар екенін көрсетеді. Бірақ аймақ адам мен оның жұқтырғандармен қоршалған. Сондықтан Десмонд пен Марет оларға қарсы шығуды шешеді. Бірақ бұл жолы нақты қару керек. Екеуі фабриканың мұражайына барып, оттық және басқа да көптеген қаруларды алады. Қоймаға жеткенде антидот компоненттері бар жәшікті табады. Бірақ адам оларды қауіпсіздік камераларынан көріп, жұқтырған армиясын соңдарынан жібереді. Десмонд жұқтырғандарға жер миналарын лақтырады. Бірақ еш нәтиже болмай, жаулар жақындай береді. Бұл Маретті оттықты іске қосуға мәжбүр етеді. Ол отты барлық жаққа атады. Бұл жұқтырғандарды ұстап тұрады, бірақ Марет асыра сілтеп, жанармайдың барлығын бітіріп қояды. Екеуі қорғаныс позициясына шегініп, қойма өткелдерімен қашады. Жұқтырғандар соңдарынан қуады. Бірақ олар сөрелердің үстіне жасырынады. Кенеттен Десмонд зауытын банкасы толы қорапты жауларға лақтырады. Олардың барлығы сусынды ішуге жүгіреді. Осы алаңдаушылықтың арқасында Марет арбаны шығуға қарай итеріп жібереді. Десмонд қаруымен жұқтырғандарды атады. Тағы да жаулар қуа бастайды. Сондықтан жас жігіт 2 пистолет алып, жақындауға тырысқандардың барлығын атып түсіреді. Бұл шайқастан кейін екеуі компоненттері бар жәшікті табады. Десмонд сөреге өрмелеп оларды алады. Дәл сол сәтте адам доктор Ф.Р. жасаған қалқан киіп, зымыран атады. Бақытымызға қарай Десмонд жарылыстан құтылады. Бірақ екеуінің де адамды тоқтатуға күші жетпейді. Сондықтан олар сөрелердің артына жасырынады. Самантаны құтқару үшін Десмонд компоненттерді Маретке беріп, оны апаруды тапсырады да, адаммен жалғыз бетпе-бет келуді шешеді. Әріптесі мойынсұнып, шығуға қарай жүгіреді. Бірақ оны Маркус шабуылдап, қатты соққы береді. Маркус кілттерін түсіріп алғанда, Марет мүмкіндікті пайдаланып, оның аяғына найза соғып жібереді. Содан кейін пацифизмнен бас тартып, Маркусты ағашпен ұрады. Осыдан кейін Марет Самантаға қарай жүгіреді. Десмонд қаруланады да, адамға шабуыл жасау үшін қолайлы сәт іздейді. Бірақ технологиялық қалқанның арқасында тікелей бетпе-бет келе алмайды. Сондықтан ол адамды қорлап, дұрыс емес жолға түсіруге тырысады. Жауласушы тұзаққа түседі. Десмонд мүмкіндікті пайдаланып қашады. Бірақ бір жұқтырған оны ұстап, қабырғаға қысып тастайды. Адам алданғанын түсініп, Десмонд тұрған жерге келеді. Ол зымыранды атып, соңғы соққыны дайындап жатыр. Барлығы біткен сияқты. Бірақ адамның қалқанына зымыран тиеді, оны есеңгіретеді. Зымыранды атқан Саманта. Ол көмекке оралған және енді энергиялық сусынның әсерінен толық айыққан. Бірақ адам соққыдан айығып, Маркустың механикалық қолының көмегімен машина іске қосып, күшін толық қалпына келтіреді. Енді жеңу мүмкін емес жаудың алдында Десмонд, Саманта және Марет ғимараттан шығып, әр қабатқа жарылғыш заттар қояды. Ақырында олар Эммаутек мұражайына жетеді. Бірақ адам олардың артынан келіп, қаруларын дайындап, оларды аяқтауға дайын тұр. Жауласушы жақындап келе жатқанын көріп, Десмонд жарылғыштарды іске қосуға тырысады. Бірақ үшеуі де зарядтарды орнатуды ұмытып кеткен. Соңғы амал ретінде Десмонд қалған соңғы жер минасын лақтырып, адамның аяғының астындағы жерді атады. Жауласушы минаға басады. Мина жарылғанда тізбекті реакция басталып, бүкіл Эммаутек ғимаратын жарып жібереді. Үшеуі үлкен қиындықпен жарылыстан құтылып, Эммаутек қақпасынан өтеді. Бұл апаттың жалғыз тірі қалғандары осы үшеуі. Бұл таңғажайып оқиғадан кейін Десмонд уақытты босқа өткізбеуді шешіп, Самантаға шынайы сезімін мойындайды. Қыз да онымен бірдей сезімде екен. Енді олар бірге болғандықтан Десмонд қалыңдығына өзінің видео ойын жобасын көрсетеді. Көп ұзамай полиция келеді де, аймақты қоршап, жағдайды бақылауға алады. Фильм осымен аяқталады.